Ақтау қаласына жаңа әкім тағайындалды. Лауазымды қызметтің тізгінін Ғалымжан Ниязов ұстады. Жаңа әкімді қала әкімшілігіне Ералы Тоғжанов таныстырды. Ғалымжан Мұқырұлы 1991 жылдан 2002 жылға дейін Ақтау, Алматы және Павлодар қалаларында коммерциялық және өнеркәсіптік кәсіпорындардың басшысы лауазымын атқарған. Осы жылдың наурыз айынан бастап Маңғыстау облысы әкімінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, құрылыс және инновация мәселелері бойынша кеңесшісі қызметінде болды. Шахар тізгінін ұстаған әкім ел игілігі үшін аянбай қызмет етуге дайын екенін жеткізді. Маған сенім артқандарыңызға үлкен рахмет айтамын. Енді бұл қызмет болғаныңыз мен үшін өте зор жауапкершілік деп білемін. Құрметті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сенімін ақтай отырып, облысының елбасының халықтың алдында абыройлы қызмет етуге өзінің бар күш жігерін арнаймын.